Шымкентте коронавирустан қайтыс болғандардың ең кішісі 23 жаста болған. Ол туралы бүгін қаланың бас дәрігері мәлімдеді. Бақытжан Пазилов соңғы кездері індет жұқтырғандардың басым бөлігі жастар екенін айтады. Тіпті олардың арасында жансақтау бөліміне түсіп ажал құшқандары да бар. 2021 жылғы пандемияда ол жас ерекшелігіне келетін болсақ, 20 жасар, 18 жасар, 30 жасар, 40 жастары түсіп жатыр. Әрине, реанимация бөлімшесіне де олар түсіп жатыр. Аталған осы 70 адам қайтыс болған жағдайда олардың ішінде де жастар кездесті. Қанша жастар? 1998 жылғы. Ер бала ма? Әйел адам. Бала шамасы Иә, ол бойынша біз ақпаратты бере алмаймыз, бұл медициналық құпия болғандықтан. Өткен тәулікте вирус қаланың тағы 109 тұрғынынан табылды. Оның 10-ы коронавирус белгісі бар пневмония жұқтырған екен. Денсаулық сақтау басқармасы басшысының сөзінше, қазір ем алып жатқан 3100 науқастың 67-сі жансақтау бөлімінде. Оның 6-ы өкпені жасанды желдету аппаратына таңылған. Жыл басынан бері Шымкент қаласында өкінішке орай бізде 70 адам қайтыс болып отыр коронавирус инфекциясымен. Қазір таңда Шымкент қаласында 3110 адам емделуде, оның ішінде 294 стационарда 2816 үйлерінде карантин режимде емделіп жатыр. 294 науқас ол коронавирус індетімен емделіп жатыр. Айта кетейік, Шымкент вакцинациялау бойынша елімізде көш бастап тұр. Осылай деген шаһардың бас дәрігері бүгінгі дейін 166 мыңнан аса азаматтың екпе қабылдағанын айтады. Ресми мәлімет бойынша екпе салдырған шымкенттіктердің ешқайсысынан КВИ табылмаған.